әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Бұл артизан Бәйдібек ауданына қарасты Бөген ауылында орналасқан. Бір қызығы, 24 сағат бойы тоқтамайтын бұл су 50 жылдан астам уақыттан бері ағады. Жердің астынан шығып жатқан бұл суды түгел халық ауыз суға пайдаланады, қалғанын егін ауласына пайдаланады. Бірақ біздің айтайын дегеніміз бұл емес. Ассалаумағалейкум. Бүгін берекелі шаңырақ бағдарламасы осы маңда орналасқан Қайнар ауылында қонақта болады. Ол ауылда елге әйгілі ақсақал тыл ардагері 13 ұл қыздың әкесі Сейдахмет ақсақалмен және Бектұрғановтар әулетімен бірге танысатын боламыз. Берекелі шаңырақпен бірге болып арнамызға уақыттарыңыз ағайын. Ассаламу алейкум, ата. Алейкум ассалам. Немерені атқа мінгізіп тұрсыз? Немерім. Үйретіп жатсыз ба? Атқа құмар. Өзі қалада тұрады. Сол апта сайын ауылға келіп атқа ешекке мінемді. Нелерін ауылға барамыз, ауылға барамыз деп. Өз қалада тұрады, ауылға атқа бола келіп біз. Сосын ауыл мал ауылға барып, ешекке мінеді әйтеуір ма. Енді бауды өсіріп тастапсыз. Мына жақта немерелер ме өріп беріп жатқан? Осы немерелер апта сайын келіп тұрады. Сөйтіп осыдан бұйырғанын алып жеп. Қанша соттық жеріңіз? 40 соттық. 40 соттық. Түгел бауға толы сияқты ғой. Мына жаққа не еккес? Алма еккес пе? Алма, 60 түп алма бар. Мына жерде 80 түп, мына жерде 80 түп терек бар. Сол келешекте керек болады деп. Ұрпақ үшін десеңші. Мына жерде 6 түп жаңғақ бар. Ол да салып тұрған оны жерде. Бауыңызды аралап кеңінен әңгімелессек, ата. Көрсетемін. Жүріңіз. Биыл сары өріктер көп салды, ата, иә? Сары өрік көп салды. Мынау алмаларыңыз күздік ау дей ме, әлі дайын емес сияқты ғой жерде? Күздік, енді неғып жатыр. Бұл енді осы ағып тастап жатыр. Кәдімгі орысша семерянка ғой бұл? Семерянка. Неге ағаштардың бәрі бір жаққа қарай қисайған? Бұл Бәйдібек ауданының Арыстанды қарабас деген желі ғой. Желі бар. Ол жел бір тұрса, бір апта тұрады. Сосын қатты тұратын уақыттар болады. Сол уақыттарда осындай қылып қисайтып жібереді. Осы Бәйдібектің адамдары айтушы еді, бұл жақта жылына екі рет жел тұрады, алты ай былай, алты ай былай деп. Бас келді. Ата, аумин. Аумин десең маған, берсін құлай саған, алтыннан болсын таған, күмістен болсын шаған. Бәрліғіна денсаулық, бәрліғіна береке, бәрліғіна сапа, жағдайлар жақсы болсын. Аумин, Алла. Осындай батамен өстіңіздер ғой. Ата, Алла нәсіп етіп, сіздің шаңырағыңызға келгенімізге қатты қуаныштымыз. Өзіңізді елдің ақсақалы, әулеттің ағасына айналған үлкен кісінің аузынан бата тыңдау біз үшін үлкен ғанибет. Енді осы Бектұрғановтар әулетінің тарихын, қалай пайда болғанын, осы күнге қалай жеткенін айтып берсеңіз бізге. Бектұрғаның баласы Тавасар менің әкем. Құран оқыған ғой. Сол Бектұрған атам болды ұстаған, сол оқытқан. Ақтас деген қалқоз бар ма жерде? Ол кезде төрт қалқоз болады. Сол Ақтас қалқозды
Алтабай деген інісі бар, екеуі сол қалқозды қолдан құрған. Содан 34 жылы 12 апрельде мен тауыппын. Менің артымнан Шарифа Дариха деген екі қыз туған. Екі қарындасым бар, күн көру керек, соларды қатарынан кем болмау керек. Сол жастай 18-мде слесар болып, шахтаға жұмысқа кіріп кеттім. Жаман болған жоқ қыз. Балдарды оқыттым, қыздарды оқыттым. Жаңағы ең үлкен балам, бұршылардың имамы. Сол Құдайым берген абыройымен әйтеуір ешқандай өсек сөзге ілінбей, сол халыққа қызмет қылып, осы жерде абыройлы жұмыс атқардық. Ата апамыздың есімі кім еді? Есімі Маржан Күл. Маржан Күл апамнан 13 ұрпақ тарады, иә? Қазір қанша немере шөбере көріп отырсыз? Е, Құдай қаласа. 52 немере. О, бәрекелді. Бәрекелді. Өсіңіз, өніңіз. Енді сіз талай жыл шахтада еңбек етіп, тыларда ардагері болдыңыз. Қазірде елдің ақсақалысыз. Мынау қартайдым демей, бауда күндіс-түні аралап, таза ұшты бәрі мына ұрпаққа бауды қалай өсіру керек екен, атты қалай баптау керек екен үйретіп келе жатырсыз. Енді біз сияқты жастарға не өнеге, не өсиет айтасыз ата? Талапты ерген нұр жауап дейді. Талаптан дейміз. Алға қарай талпын. Біреудің ала жібін аттама, адал еңбек қылып, сол табыс өзіне өз жетеді деп сондай өсиет айтамыз. Алла разы болсын ата. Рамазан аға, сіз нешінші ұлысыз? 6 бала, 7 қыз, соның 3-ші баласымын мен болсам. Ең үлкеніміз осы ауылдың имамы 1957 жылғы. Одан кейін 1959 жылғы әпкеміз, қазір мынау осы Бәйдібек ауданы тұрмыс елді мекенінде сояққа тұрмысқа шыққан, сол жақтың өмірі сояқта. Осы кісінің жолын қуып, сол сауда саттық саласында осы күнге дейін жұмыс істеп келе жатыр. Одан кейінгі әпшеміз Бектұрғанова оңласын. Мынау қазіргі болып жатқан мынау Түркістан облысында Ибата деген елді мекен бар. Сол жерде сол жаққа тұрмысқа шыққан, сол жақта қазір бала шағасымен бәрі өмір сүріп жатыр. Бұл жерде өзінің жеке шаруашылықтары бар осы. Одан кейінгі ағамыз қазір Бектұрғанов Дәурахан, осы Шымкент қаласында тоже кәсіпкер, өзінің кәсібімен айналысады. Одан кейінгі қыз Бектұрғанова Зағира, 1965 жылғы. Ол кісі қазір Шымкент қаласында үлкен сауда жағында өзінің кәсібімен айналысып келе жатыр. Одан кейін мен дәрігермін. Осы медицина саласына түсуіме сол әкемнің бірден бір себебі тиіп, осы Қайнарбұлақ елді мекенін 8-ші класты 1982 жылы бітірген кезімізді, ары қарай біз таңдау керек болды бізге. Или мынау бүгін сапқыз орталығына барып 9-10 класты оқу керек, немесе Шымкентке барып колледж училищеге, ол кезде училище дейтін тұғын, сол училищеге түсу жолын. Соны мен енді сол дәрігер болайын деген мақсатта 1982 жылы сол Шымкент медицина училищесіне түсіп, 86 жылы бітіріп шығып, сол Бәйдібек ауданында еңбек еттім. Ол кезде аудандық санитарлық эпидемиологиялық станция деген мекеме болатын тұғын, сол жерде бітіріп. Одан кейін институтқа түсіп, ары қарай енді айта берсек, бүгінгі күн ертеңгі тарих дегендей. Одан кейінгі қарындасым мынау Сайрам ауданында Беловодта тоже ашпашы болып қызмет етеді. Одан кейінгі інім, ол енді оның фамилиясы Тауасаров Әлімхан. Енді сондай бұл кісі Бектұрғанов болып жазылғаннан кейін бәріміз Бектұрғанов болып жазылдық та, бұл кісінің әкесінің аты Тауасар. Сол Тауасарды сол кездегі сельсоветте істейтін бір ағамыз сол өтініш жасап
мына Табасардың аты аталмай қалып бара жатыр ғой деген мәселе көтеріліп, сол Табасар Бәлімқан деп сол кезде сол заңға қайшы келсе де сол енді солай жазылған. Ол осы Қайнарбұлақ орта мектебінде мынау тәрбие саласы бойынша мектепте директордың орынбасары болып жұмыс атқарып келе жатыр. Одан кейінгі қарындасым қазір Қарағанды қаласында сол жақта оқудан кейін сол жақта жұмыс істеп қалып отыр, сол жақта қызмет атқарады. Ең кішкентайымыз деп айтамыз, Кәмшат. Осы сол жаққа тұрмысқа шыққан. Осының мамасы бүгін осы дастарханның басында бүгін келіп осы қызықшылыққа бөлісіп отыр. Осы Қарағандыдағы Букетов атындағы университетті бітірген, химик, биолог, Қазатомпромда қызмет атқарады. Одан кейінгі інім Бектұрған Нұрлахмет осы Қарашаңырақта отыр. Өзінің бала шағасы бар, өзінің шаруашылығы бар. Одан кейінгі Бектұрған Меңлахмет деген інім, ол дәрігер, травматолог, Халықаралық қазақ түрік университетінде оқытушы болып істейді. Бұл кісінің енді ең кішкентай кенже қызы Сейдахметова Қырмызы. Ол кісі Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің түлегі, қазір Шымкент қаласында интернатура өтіп жатыр. Болашақ дәрігер деп айтсақ болады. Бәрекелді. Әкеміздің қарап тұрсақ, әр ұл қыз әр түрлі салада білікті маман екен, Аллаға шүкір. Енді сіздің сол әкеңізден үйренген тағы бір қандай бір жақсы қасиеттері бар? Енді бұл кісінің қасиеті бізге берген, осы кісіге қарап бой түзедік қой бәріміз. Талапшылдығы, бізге қойып отқан мысалы, өзінің барлық осы қалай адам болу керек мәселесі көтерілген кезде бұл кісінің өте сондай бір соның бәрін қазіргі таңда біз қойлап отсақ, елбасымыздың болашаққа бағдар бағдарламасының өзінде де айтылғандай, қазіргі бір рухани жаңғыру осы мәселеге көп көңіл бөліп, біз мысалы осы елге, ауылға келіп тұрған кезде мысалы қалай жаңағы апқа, мысалы бау-бақша, мысалы соның бәрін біз еңбекпен өстік деп айтсақ болады. Соның бәрін жолға қойдық. Ауылға келген сен рухани жаңғырып қайтамыз десеңші. Иә, сондай да жағдай бар енді. Бәрекелді. Осы көп балалы болудың, бауырлар көп болудың қандай пайда тұстары бар? Ол енді вообще ол көп балалы болу Қазақстанның демографиялық ахуалында жақсарту болып есептелінеді. Қазіргі таңда көп балалы болып, қазір 5-6 бала болса уже алтын алқа иегері болып жатады. Енді көп балалы болса бір-біріне бауырмашыл болады ғой. Ол өзі тарихта дәлелденген нәрсе ғой. Көбірек болса мысалы. Егер де біз бәріміз жиналып жаңағы бұл кісінің айтып отқан жаңа 52 немере, 29 шөмересін бәріміз осы жерге жиналатын болсақ, осы үйде үлкен той болады. Жиналған сайын той ғой. Иә. Соның бір шет жағасын сіздер бүгін байқап отқан шығарсыздар енді. Бәрекелді. Мына атамның немерелерінің қандай жетістіктері бар қазір? Қуантатын. Бұл кісінің енді немерелерінің жетістіктері өте көп. Жаңағы үлкен ағамыздың баласы Абзал қазіргі таңда мысалы үлкен теолог, мысалы дін маманы болып істеп жатыр мысалы. Тағы да басқа қошым айта берсек, биыл бір немересі Назарбаев университетіне Қарағанды қарындасының баласы Шыңғыс Назарбаев университетіне түсті деген кеше жақсы хабар келді мысалы. Одан кейінгі бұл кісінің ең жақсы көретін Шұғыла деген қызы кеше ұбт-дан 123 балл алған, құдай қаласа неге салып отырмыз енді, құдай қаласа өзінің таңдаған университетіне түседі деген бір құдай қаласа жоспар бар енді. Қай қызыңыз ол Шұғыла? Шұғыла дастарханның басында отыр. Бәрекелді. Шұғыла жетістігің құтты болсын. Мына әулетке де абырой болған екен. Бұл жетістікке қалай жеттің? Жақсы балл алғаннан кейін бірінші ол Алланың, содан кейін атамның тілеген батасының, одан кейін өзімнің білімнің арқасында деп ойлаймын. Бірден кімге хабарластың? Бірден бірінші атам, ол ент тапсырып болғаннан кейін бірінші атама барып, қалада болатын атам, атама барып, атама жақсы тапсырдым ата деп қуанышыммен бөлісіп келдім. Содан кейін үйге бардым. Ай, бәрекелді. Осы ауылға көп келесің бе?
мен ауылға апта сайын отбасыммен бірге келіп тұрамын. Келген сайын атқа мініп, атаммен бірге жем-шөзек теріп, сүйтіп жүреміз. Ал қыста қар күреп, атама көмектесіп жүремін. Мен осы үйдің ең кенже қызымын. Кішкентайымнан осы атам мен апамның қолында тәрбиеленгенмін. Есімді білгелі бұл кісілердің даналығы, көрегенділігі, имандылығы мен әлі күнге дейін таңғалдырады. Менің апам осы ауылға өте сыйлы кісі болған, өте жанашыр, қамқор, өте көркем кісі болған. Алайда Алланың қалауымен апамыз денсаулығына байланысты дүниеден ерте өтті. Сол кезде мен өзіме мақсат қойдым. Болашақта дәрігер болам деген. Осы медицина саласына түсуіме қадам басуыма ең бірінші себепкер болған менің апам. Сол Құдай қаласа апамның үмітін ақтадым деп ойлаймын. Сол мақсатқа жетуімде алға қадам басудамын. Сол мақсатыма жетемін және мен қандай да бір жетістікке жетуімнің тілеушім, қолдаушым ол атам мен апам деп ойлаймын. Медет аға, біз берекелі шаңырағыз деп ел аралап жүреміз көбінесе. Осы үлгі тұтатын бір отбасы шығар деп нәсіп болып келіп тұрмыз атамыздың шаңырағына. Енді сырт көзге қатты мәлім, осы үйдің туысыз, жақынсыз. Сіз не айтар едіңіз бұл отбасы жайлы? Қайырлы хан балам, қазақта әртүрлі жағдай. Бүкіл тірі дүние иесі ұрпақ үшін өмір сүреді. Ұрпақ үшін өмір сүргеннің бір үлгісі осы менің Сейд Ахмет ағам мен Маржанкүл жеңгемнің отбасы деп білемін мен. Өйткені бұлардың осылай қалыптасуының авторы десек болады, Қалдыбала деген әжеміз болған. Сол кісі Сәкенді жалғыз өзі тәрбиелеп, жігіт жасына жеткізіп, Созақ ауданына Маржанкүл деген жеңгемізді, қожаның қызы жеңгеміз, сол кісіні келін қып түсіріпті. Ол кезде менің әкем жаңағы Ассай деген кеніш болған, сол жерде бір Тасшаның бір белгілі азаматы болған екен. Менің айтайын дегенім, содан бергі жағдайда әженің тәрбиесінің арқасында Маржанкүл жеңгеміз ағамызға өте бір сенімді серік болып, өте жаңдай ақылды, өзім үшін сыйлы жеңге бола білді. Осы әулеттің, жалпы шаңырақтың осы ауылға тигізген пайдасы бар ма? Енді мен айтайын, мысалы Төреханымыз осы ауылдың имамы, одан кейін жаңағы ағам мен жеңгем туралы айтып өттім. Енді Рамазаннан бастайын. Мәке ауылға не істесек болады деп айтып тұрады. Ақылдасып тұрамыз. Қолдан келген жағдайды жасаймыз. Әлде де жасай береміз деп ойлаймыз. Сондай. Ал енді бәрін бір адам жасамайды. Ел жасайды. Менің Рамазанның елдіктің адамы. Ел болайықсы, бір-біріміздің ұстайықсы деп тұрады. Апа, сіз бұл үйдің қызын алдыңыз ба сонда? Қызын алдым. Теңіздің дәмін тамшысынан білесің дейді ғой. Сол қыз арқылы бұл әулеттің қандай екенін түсінген шығарсыз. Жалпы бізге не айтарыңыз бар? Бұл шаңырақтың үлкен шаңырақ екен, тәрбиелі шаңырақ екен. Мен осы қызын алғаннан кейін қазір 23-24 жыл болып қалды. Шүкір, өсіп өніп жатырмын мен де. Немерелерім алды, студент. Ең кіші қызды алғаным. 6 қыздың ең кіші қызы, 7 қыздың. Шүкір, жақсы. Тәрбие де жақсы, тәртіп те жақсы. Құдамның тәрбиесі соның бәрі, Құдағиымның тәрбиесі. Құдағиымның жаңағы азғантай уақыт, мен қызын алғаннан кейін бір 3 жылдан кейін дүниеден өтті. Онан бері де ол Құдағидың да үрелін алып, Құданың да үрелін алып, мына Құданың жақсылығы, адамгершілігі. Кесек дастарханы ашық, есігі ашық, мінекей деп жаңағыдай туған туыстай болып араласып кеткенбіз. Сол Құданың жақсылығы, осының бәрі. Ұлдары, келіндері қалай?
келіндері сол атаның тәрбиесі бәрі. Атаның жаңағы жүрегі, жаңағы осындай шырағым, қарағым деп бәріне бірдей қарағаннан кейін келіндер де сол бақытта жүріп жатыр. Жақсымыз айналайын. Мінекей Құданың жақсылығы осының бәрі. Жаңа Құдағидың рөлінде, Құданың да рөлінде екі рөлді бірдей алып жүргендіктен соның бәрі. Сол тәртіптің, сол тәрбиенің арқасы. Бәрекелді. Құда мың жылдық дейді ғой. Құда, туыс болмағанда кім боласың? Кім, иә, сондай жаным. Кең екен ғой ішіп тұрдыңыз? Кең. 170 адам сияды. 170 адам? Бәрекелді. Бұны кім соқып берді ауылға? Бұны Тимойла қанжайтыған көкеміз бар кім. Сол кісі соқты. 2013 жылы 1 май күні бастады. 2013 жылы 2 декабр күні бұны бітіріп, халыққа берді. Жалпы Қайнар ауыл округінде қанша тұрғын бар? Адам саны болса 900-ден асады ғой. Бұл жер мешіт пе, жоқ медресе ме? Мешіт. Қосымша бала оқытпайсыздар ма? Қосымша бала оқытамыз, Құда қаласа ертең. Қазір бүгін орталығында бір ұстаз кеп жатыр. Ертең алдырамыз. Сосын мешітте бір ай бойынша Шымкент медресесінің ұстаздары келді. Соны 20 шақты бала дайындап жатырмыз. Жерде оқытамыз. Қазақстан мұсылмандар діни басқарманың рұқсатын білемін сонда. Ал енді осындай жақсы жерге, жақсы мешітке сапарлап келгеннен кейін бізде сәлем намазына дайындалайық, аға. Сіз жамағатыңыз келеді ғой? Иә, жамағатымыз келеді. Бәрекелді, онда біз намазға дайындалып келейік. Мақұл, жақсы айналайын, жолдарың болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадисінде бір кісі қайтыс болады. Алла тағала оның ақыретте дәрежесін көтереді. Сонда пенде сұрайды, менің дәрежем неге көтердің деген кезде Алла оған жауап қайырады. Сенің ізгі ұрпағың сен үшін дұға жасады дейді. Адамның бұл өмірдегі байлығы артынан ізгі ұрпақ қалдыру. Ізгі, іскер, білімді ұрпақ қалдырған Сидахмет атамызда да арман жоқ шығар. Тіршілігі мен құлшылығын қатар түзеп, бірлігі бекем, тірлігі көркем әулетке айналған Бектұрғановтар әулетімен танысып шықтық. Әр қазақтың шаңырағы берекелі болсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.